Енді қазақстандықтар жұбайының келісімінсіз несие ала алмайды. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің мәліметінше, бұл заң 1-ші қыркүйектен бастап күшіне енеді. Аталған жаңашылдық арқылы отбасылардың мүдделерін қорғау және ерлі зайыптылардың бір-бірінің келісімінсіз ірі көлемде қарыз алуын азайтуды көзделіп отыр. Ал бұл туралы Астана халқының ойы қандай? Қала тұрғындары жаңашылдық туралы хабардар ма? Дұрыс ол. Ол күйеуін тыңдамаған әйел ертең күні оған жақсы әйел болады деп айта алмаймын мен өзім. Бір отбасы тұрғасын жерде жаңағыдай бірін-бірінің рұқсатынсыз заңды бірге тұрғасын жерде дұрыс деп ойлаймын. Құптаймыз ғой. Елбасымыз не шешсе де әлдене оны құптаймыз, қолдаймыз. Дұрыс деп шешеміз. Себебі ауыз біршілік болады сол кезде. Әйел мен еркектің жаңағы екеуінің ауыз біршілікпен бір шешіммен бір жерден шыққан дұрыс деп есептеймін. Вообще взаимопонимание деген мен қазақша да орысша да айта берейін. Взаимопонимание деген болу керек. Енді ер азамат болғансың, енді раньше анамыз айтатын, ер азаматты сыйлау керек, ер азаматты әйел жақты тоже қолдау керек. Әрине ол ерлі зайыпты болғаннан кейін бір бірінің келісімі керек. Мен өзімнің ойым сондай. Білмеймін, енді нейтрально по идее, ну 50-50, потому что иногда сондай жағдайлар болады, то что айтпай мысалы алу керек болады мысалы, да во благо как бы семьи деген сияқты, иногда айтпай, но иногда айтқанда дұрыс негізі. Из-за этого я думаю, ну 50-50 деп ойлаймын, да, ну осы заң.